14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Если ему нужен этот город, пусть приходит. Айбол! Ай, Айбол, телефонды ал! Алло? Жақсы? Я, үйде? Қазір. Әкесі телефонға шақырып жатыр. Кім ол? Жоқ дейсі. Марат аға ғой. Жоқ дейсі. Әкем үйде жоқ екен. Я, шын айтам, жоқ екен. Я. Айбол. Айбол, бер кел. Сабағыңды оқыдың ба? Я, оқыдым. Неге отырып айтасыз сен? Ал портфеліңді әкеп тастаған жерінде жатыр ғой. Оқыған жоқсың ғой сен. Енді оқыдым ғой. Отырып айтпа, оқы сабағын. Тастаңдағы ойынды. Әкесін алдайдейін ба? Адамға бір ойнатпайды. Сөйлеме. Ассалаумағалейкім, балаңды тәрбиелеп әуре болма, ол бәрібір өзің ұқсайды. Бұл сөзде үлкен мән мағына бар. Біз баламыздың бір сәтте ақылды, шыншыл, тілалғыш болғанын қалаймыз. Бірақ бала робот емес, құлағын бұраса қалаған бағытта, қалаған жағдайға өзгеретін. Ол адам, ол тұлға, ол жас шыбық. Оның жайқалып өсіп, айналасына саясын жаяр, жанашыр болып қалыптасуы, немесе көлеңкесі өзге түгіл өзін жарыта алмас шыбықтай солып, қуағашқа айналуы да бізге бірінші кезекте ата-анаға байланысты. Мынаның бәріне не жау түйгені? Күн заңнан осы светпен алсасыңдар ма? Неге күйбіретін ол? Айнал-айнал, маған не қыл дейсің, а? Мен әдейлеп күйдіріп жатыр дейсің бе бұның бәрі? Жасасаң өз үйіңнің тірлігін жасап жатсың. Осы сенкі не әдет? Қолың қимылдаса аузың бірге қимылдайтын. Айбол! Әй, Айбол! Бер кел! Ана, планшет пен сенің миың су болып кететін болды ғой әбден, а? Ұста мынаны ма? Той, өздерің істей берсеңдерші. Бәле болдыңдар ғой сендер де. Әй, мынау қалай-қалай сөйлейді? Әй, Айбол! Баладан мұндай сөз есту ата-ана үшін оңай емес. Жүрекке тиердей ауыр сөз. Келісесіз ғой. Бірақ бала көргенін істейді дегенге де келісетін шығарсыз. Балам, не болды саған? Не ғой деп ашуланасың? Мінезің неге бұлай өзгеріп кетті сенің? Туф, адамға тыным бермейсіңдер. Өздерің істемейсіңдер ма? Кетіңдерші бар. Бұған не болды? Көрдіңіз бе, бала әлден өзінің комфортын, өзінің әлемін ата-анасынан бөлшектеп, әлден еріншектік қамытын киіп алған. Ол ма, ең қасіреттісі әке-шешеге дөрек сөйлеуге еш қымсынбайды. Ендеше, бұл бала осылай болып туылды ма? Әрине олай емес. Кез келген бала пәк болып өмірге келеді, кейін ата-ананың тәрбиесіне байланысты түрлі мінезге бой алдырады. Тәрбие өте күрделі процесс. Біз тәрбие дегенде жұмсақ көрпеде, жайқалған дастархан басында күрең шайды сораптап отырып айтатын салихалы сұхбат деп түсінеміз. Балам, мына өмір деген оңай емес. Өмірде түрлі-түрлі жолдар бар. Бірде қанатыңды кең серпіп қияға самғасың, енді бірде кең жолға түсіп жорға жүріске саласың. Тағы бірде жарғабақтың шетіне жағалай жармасып жамбағасын. Өмір солай болады. Әрине, мұндай салиқалы әңгімеде керек. Бірақ бұл тәрбиенің негізгі өлшемі емес. Осымен бар шаруа біткен жоқ. Тәрбиенің түп төркіні басқа жақта. Ол күнделікті іс-қимыл, өмір салт, айтпау керісінше көбіне көрсету. Mm-hmm.
Балам, жаңа қай жеріне келіп едік? Ой, жарқабаққа жабысып тұрған жерімді айтқасы. Жарқабаққа жабысып. Тәрбиеде сөзден көрі істің әсері орасан. Мысалы, қандай қысылтаяң жағдай болмасын, баланың көзінше ашуға берілдіп, осалдық танытпаңыз. Айналайын-ау, сен қашан-қашан мына көзіңе қарап жүрмейсің бе? Ана машина не қылдың енді? Не құрттың ғой бәрін сен? Не болды? Боп сен соғылып қалған екен, соған болайын да. Қалай соғылып қалған? Сен дым сау тамтығын қалдырмапсың онан саған, а? Саған қашан айтам, айдама тиіспе, машинаға тиіспе деп, ол менің өзімнің қанша ақшама алған дүнием ғой. Бергіл! Е, қойшы құрсын, машинаң құрсын. Машина құрсын деген мен сені қазір құрсын. Ендеше баланың тосын мінез көрсетуі, бұл бір кездегі сіздің ашуыңыздың жемісі. Оның өтірік айтуы, сіздің телефонмен елді алдауыңыздың нәтижесі. Шылым шегіп тұрып, қасыңыздағы балаңызға оның зиян туралы айтудың зәредей пайдасы жоқ. Демек, өзіңіз өтірік айтып тұрып, баладан қалай шыншылдық күтесіз? Өзіңіз дөрек сөйлеп тұрып, баладан қалайша биязылық күтесіз? Бүгінгі тілазар бала ол кешегі сіз. Ең қорқыныштысы, ертең не болады деген сұрақ. Баланың ұры болып шығуына ата-ананың тікелей қатысы бар. Қалай дейсіз таңданып? Қандай әке, қандай ана баласын ұры қылып тәрбиелеуші еді дейтін уәжіңізде дайын. Бірақ... Мә, мынаны әкең білмесін, жарай ма? Қалтаңа сал. Неге? Әкем білсе не болады? Не қыласың оған білдіртіп, өзіңнің керегіңе жұмсай бер. Ана әкеге қарағанда мейірімділеу, жұмсақтау, жан ашығыш, аяғыш. Бірақ қазақта артық қыламын деп тыртық қылыпты деген сөз бар. Әкеңе айтпа, әкең білмесін деген сөз баланың бойын өтірік пен айлакерлікке үйретудің ең қысқа әрі, ең әсерлі жолы. Осы арқылы бала бірте-бірте әкен алдауға болатын объект ретінде, тек шай басында бірдекілі іш пыстырар ақыл айтатын персона ретінде қабылдап қалуы мүмкін. Бұл үлкен қателік. Әсіресе қыз баланы әкенің рұқсатынан тыс беймәлім кештерге жіберу, әкең білмесін деп беймезгіл қыдырыстарға қашыру отбасы амандатына жасалған үлкен қиянат. Аяулана, ешқашан өйтпеңіз. Баланы өз қолыңызбен бұзбаңыз. Ал, жолың болсын, бар сабаққа бара. Мам, бағанақ ақша? Не бағанақ? Ақша. Бар, әкеңнен сұра. Рұқсат берсе берем. Әке, ақша керек еді, бересіз бе? Анам сізден сұрасын деді. Не қыласың оны? Сабақтан соң сан салып жейін деп едім. А, жарайды, ала ғой. Бірақ кешке келгесін, батырлар жырын жаттаймыз, жарай ма? Иә. Бар ағай. Әкем рұқсат берді. Жарайды. Жүре ғой. Керемет емес пе? Осы бір көріністе қазақ анасының салиқалы тәрбиесі, айбарлы әкенің орны, аяулы баланың кісі сүйер қылығы жатыр. Алайда кейбір әкелер мынандай қателіктер жасап жатады. Бұл да біздің қоғамда кездесетін жағымсыз жайт. Болды жылама. Онес? Неге жылап тұрам мен балам? Не болды? Анам маған шоколад бермей қойды. Әй, бермейсің ба шоколад? Құш. Әй, бер шоколадты. Әй, тәттіні жеп-жеп тісінен тіс қалған жоқ мына баланың? Кім айтты саған оны? Мен айттым саған. Мен саған бер деп тұрмын шоколадты, бер. Мен бермеймін дедім саған. Бер шоколадты. Жатма баланы. Мә. Ал. Мә. Осыдан ертең анда тісім ауырды деп маған кел. Тісім сенімен болсын.
әке-шеше бала алдында үнемі бір позицияда болған абзал. Немесе сырттай түрлі позициядасынды көрінгенмен, іштей өзара келісіммен тәрбие берген жөн. Үй! Неге жүріп жатыр мен балам? А? Анам маған шоколад бермей қойды. Анаң бермей қойды ма? Дұрыс! Анаңды тыңдауың керек. Ал менше, мен шоколад жегім келеді. Жейсің балам, бірақ анаң айтқан уақытта жейсің. Анаң сыйлауың керек қой, тыңдауың керек. Егер анаңды ренжісең, мен де саған ренжейм. Бұсың болма балам. Жүр. Балаңды аясаң аяма деген сөз бар. Осы қарапайым сөздің мағынасы ересен. Біз баламызды өбектейміз. Кейбір істі істемей қойсын, кейбір қабілетті меңгермей қойсын деп балаң тұлғасын аяймыз. Кейін үйренеді, кейін түзелдіге салып жүргенде уақыт шіркін тұрсын ба, зымырап өте шығады. 18-ден асқан балаң жігіт кісімен тіл табыса алмас жұғымсыз, істің ретін таппас сужық бас боп шықса, жатып кеп ренжейміз. Сенен адам шықпады деп сағын сындыра ұрсамыз. Ендеше балаңды аясаң аяманың мәні жастайынан еңбекке баулу деген сөз екен. Қолда аяққа тұрғызбай жұмсау, кісімен араластыру, ертіп жүріп, ел ағаларының әңгімесін тыңдату баланың болашағын ойлаған әкенің негізгі міндеттерінің бірі екен. Қыз бала алдымен ана, сосын дәрігер, мұғалім, бәлкім ғалым болар. Әлбетте карьерада маңызды, бірақ ол бірінші емес. Демек қыз баланың жасынан ана болуға баулу, ал ұлды керісінше қожайынсың деп қошеметтеп, билігі айтуға келім кетім кісілердің қызметінде жүруге үйрету нағыз қазақы тәрбие. Жүр балам, жүр қонақтар келді, қызмет қылмайсың ба? Бізбен бірге отыр, жүр. Біздің халқымызда ұлы ақындар болған. Мысалы Абай. Абай атамыз не деген? Бес дұшпанын білсеңіз. Иә, қалай деген? Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Өте дұрыс. Ал бес асылыңыз қалай? Талап еңбектерін қой, қанағат рақым ойлап қой. Міне. Әлбетте, оттың басында құлқуалласын оқып, қоңыр домбыраның үнін күмбірлетіп отырар дәстүрлі тәрбиеден тартынып, қымсынуға болмайды. Бала ұлттың болмысын, дәстүр діңгегін, мәдениет салтын оттың басында көріп өсуі керек. Оның ең алғашқы діни сұрағына да дұрыс әрі әділетті жауапты атана беруі керек. Әйтпесе, көшеде кездескен көлденең көк аттының айтқанына еріп, айдауына түсіп кету қаупі бар. Ендеше тағы да бір еске түсіріп көрейікші. Еске түсіргенде пайда бар. Өтірік айтуға болмайды. Өтірікке ертең етің үйреніп кетсе, ертең азамат болғанда қоғамда қадірің қалмайды. Отбасыңда сыйың болмайды. Сен маған сабақ оқыдым деп алдап отырсың. Енді жай айта салғам? Жай айта салуға да болмайды. Өтірік деген ол барша жамандықтың бастауы. Енді осылай салихалы түрде түсіндіру үшін әкеде сол сөзге сай болған абзал. Демек, ол да өтірік айтпау керек. Алло, жақсы? Әкем ба? Үйде-үйде, қазір. Кім? Кәне? Алло! О, мәке, ассаламу алейкум. Қарапайым телефонға, есіктің қоңырауына, тағы да басқа бала дәнекер болар істерде, былай айта сал, олай айта сал деген олқылықтарды жібермеуге тырысыңыз. Шынында сіз ұрламаңыз, балаңыз адал болады. Сіз ашуланбаңыз, балаңыз сыпайы болады. Сіз шыншыл болыңызшы, балаңыз сізден алыс кетпейді. Бұл дүниеде балаға берген тәрбиеден маңызды, одан қауырт қандай тірлік бар? Ендеше, ықтиятты болыңыз, жемісіне кенелесіз. Жақсы, жақсы, мәке. Рахмет, жақсы. Барамыз. Балам, анаң айт дайындасын, Марат аға қонаққа шақырып жатыр. Өй, сен сабағыңды оқыдың ба? Жоқ, оққан жоқ. Не істейін енді, әке? Жарайды, келгесін оқисың жүр. Отбасы институты мемлекеттің негізгі тірегі. Үйдегі тәрбие қоғамдық құбылыстар мен елдік мәселелердің қайнар көзі. Баланың жақсы болуы қазына. Әке-шеше үшін опалы бала мол мұра теңдессіз сый. Ендеше ел боламыз десек, бесігімізді түзейік. Сіз менен қорытынды ретінде сондай бір ұлы сөз күттіңіз бе? Әлбетте осы тәмсілден артық ұлағатты ғибрат жоқ. Бұл сөздің актуалдылығы әлі де кеміген емес. Ел боламыз десек, ендеше тағы да қайталап айтамын, бесігімізді түзейік.